Сайлауларға бақылаушы дайындайтын Мұқалмас бірлестігі алдағы референдумға да өкілдерін жібермек. Бірақ бірлестігі өкілінің сөзінше, бұл ерікті аз, ел ішінде белсенділік төмен. Асығыс, халықпен ақылдаспай, бір айда бір ғалымдарды жинап алып, сол ғалымдардың комиссиясын құрып, сол комиссия жасаған берілген нұсқасын, оны жаңа халыққа бермей, тезірек жаңа референдумға шығарып тастағанда біз өзіміз қарсымыз. Себебі бұл заң тек қана ол президентке керек емес, тек қана билікке керек емес. Бұл біздің болашақтағы өміріміз. Бұл баяғы Назарбаевтың кездегі режиміндегі, соның кездегі мынау методтармен, жасап жатыр қазір билік. Референдум проводится в очень сжатые сроки. Еркіндік қанаты қоры Қазақстандағы сайлау барысын 2016 жылдан бері бақылайды. Ұйым осыған дейінгі президент, парламент, әкімдер сайлауларын әр өңірде қадағалап, түрлі заң бұзушылықты анықтаған. Бірақ биылғы науқанда қор бақылаушылары Астанадағы сайлау учаскелеріне ғана бармақ. Мы оценили свои силы, ресурсы. Өз күшімізді, ресурстармен уақыт мүмкіндігімізді бағалай келе Астанада ғана жұмыс істейміз деп шештік. Өйткені бұған дейінгі электораттық кезеңдегідей біздің барлық еріктіні үйлестіруші мен байқаушыны шақыртып, дайындауға мүмкіндігіміз жетпеді. Уақытта тығыз, жұмысымыз мейлінше сапалы болсын деген оймен бар күшімізді Нұрсұлтанға жұмылдырдық. Сосредоточиться только на Астане. Тәуелсіз сарапшы референдумды бақылайтын шетелдік байқаушылар санының күрт азаюында уақыттың тығыздығымен байланыстырады. Мәселен, 2019 жылғы президент сайлауына шет мемлекеттер мен халықаралық ұйымдардан 1013 байқаушы тіркелсе, 2021 жылғы парламент сайлауын бақылауға 398 адам рұқсат алған. Орталық референдум комиссиясы дерегенше, биыл шетелден барлығы 272 байқаушы тіркелген. Қаңтар оқиғасынан соң президент тапсырмасымен құрылған арнайы комиссия конституцияға енетін өзгерістер жобасын сәуір айында жариялады. Жобаны тұрғындардың талқысына салмаған Тоқаев бір ай бұрын өзгерістерді халықтың дауыс арқылы қабылдау керегін айтып, референдумды маусымның 5-ні белгіледі. Халықаралық ұйымдар мен тәуелсіз сарапшылар Қазақстанда соңғы 30 жылда өткен сайлаулардың ешбірін демократиялық талапқа сай демеген, бірақ ақорда мұны мойындамайды. Әрі елдегі әр сайлауда ашық әрі әділ өтті дейді. Әсемгүл Мұхитқызы, Ержан Амырханов, Азат Ньюс.